Кеш жарық, ұлттық арнаның аса мәртебелі көрермендері, Астана күні құтты болсын. Бүгін Таңсәріден, Таң Шолпан бағдарламасынан бастап, ұлттық арнаның барлық тілшілері жұдырған жұдырықтай жұмылып, тікелей эфир жағдайында жұмыс істеп жатырмыз. Ендігі кезек менде, менің есімім Дананы Жүгіт болады. Менің арғы жағымда көріп тұрсаңыздар, Астананың оң жақ жағалауындағы ескі қаладағы Есіл қонақ үйі тұр. Менің есіме 1998 жылғы 10 маусым түсіп отыр. Дәл сол күні осы алаңда Қышқашбаев мырза, ол кезде мәдениет басқармасының бастығы, мына сахнада есіңізде ме аға? Дүниежүзілік тұсаукесер өткен еді ғой Астананың. Қандай дүниелер есіңізге түсіп отыр? Мерекеңіз құтты болсын. Бірге болсын бүкіл халқымызды. Бүгінгі мерекемен құттықтаймыз. Екіншіден айтайын дегенім, кереметтей осы 98 жылғы кереметтей мереке өтіп еді. Ол қаланың үлкен презентациясы. Мына үлкен сахнада бүкіл дүниежүзіне паш етіп едік Астана қаласын. Ол кезде Дота Кутуни сияқты, Муслим Магомаев сияқты, Сафира Тару сияқты үлкен-үлкен жұлдыздарды шақырып, өзіміздің де жұлдыздарымыз бар. Солармен қосылып, осы сахнада осы жерде халық жиналып, өзіміздің президентіміз келіп осы жерде үлкен осы Астана қаласының ашылу салтанатын үлкен презентацияны ашып едік. Өздеріңіз білесіз, Мұнайт Басов несінде стадионда жасаған, мына жерде жаңа айтып жатқандай Есік несінде, Есіл қонақ үйінде. Есіл қонақ үйінде. Бүкіл әртістер, конгресс холда, естеріңізде болса, біздің жерлестеріміз Англиядан, Москвадан кереметтей жаңағы әншілеріміз, скрипкашыларымыз келіп осындай кереметтей өнерлерін көрсеткен. Рахмет аға. Оны еске түсіріп отырған себебіміз, ол концертті өзім жүргізген болатынмын. Сол кезде мына Есіл қонақ үйіне жиналған барлық өнерпаздар фонограммаларын дайындап, костюмдерін дайындап сахнаға шығып, Астанаға өз шашуын тарту еткен болатын. Бүгінде дәл солай, бүгін 6 шілде 2017 жыл той-тойға ұласып жатқан өздерін көріп отырсыздар, өздеріңіз көріп отырсыздар. Бүгін мінекей үрмелі аспаптардың концертін қала тұрғындары мен Астанаға осы күнге арнайы келген көрермендер тамашалап отыр. Сол кісілерден сұхбат алайық. Сәлеметсіз ба? Астана күні құтты болсын. Баршаларыңызға Астана күні құтты болсын, қадірлі ағайын. Мерекелеріңізбен. Сәлеметсіз ба? Есіміңіз кім болады? Гүлмамыр есімім. Астаналықсыз ба? Астаналық болғанына 7 жыл болды. Тамаша. 98 жылды еске алып отырмыз. Осы жерде 10 маусым күні 19 жыл бұрын Астананың презентациясы өткен болады. Сіз неше дедіңіз ол кезде? Ол кезде 10 жасар кішкентай бүлдіршін едім. Оның бәрі бізге ертегідей болып көрінді. Бірақ міне көз алдымызда Астанамыз өсіп өніп, біз Астанамен, Астана бізбен бірге өсіп жатыр. Жалпы еліміздің бұл жерде, елордамыздың солтүстікте тамыр жаюды құр емес, қазағымыздың рухын жандандыру мақсатында, жарқырату мақсатында елбасымыздың саясаты. Сондықтан халқымыз жарқырай берсін, өне берсін, өсе берсін, қазағымыз гүлдене берсін. Тамаша. Қадірлі ағайын, әрине биыл 2017 жылы Астанаға ағылған қонақтардың көбісі Экспо көрмесіне келеді. Экспода болдыңыздар ма, қадірлі ағайын? Экспоға бардыңыздар ма? Экспода өкінішке орай болған жоқпыз. Мен жұмыстан қазір ғана шықтым, вот балдарды алып келдім. Концерт ұнап жатыр ма? Әрине ұнап жатыр, керемет өтті. Астаналықсыз ба, әлде қонаққа келдіңіз ба қалаға? Негізі Астанаға келгеніме 15 жыл болды. Тамаша. Астананың өзгергенін көріп отырған, куәсі болып отырған адамдардың бірі өзіңізсіз. 15 жыл бұрынғы Астана қандай еді, қазір қандай? 15 жыл аралығында жақсы өзгерді. Біз келген кезде Астана енді құралып отқан кезі еді. Қазір әдемі өте көрікті үйлер де құралып жатыр, неше түрлі жақсы, өте жақсы. Рахмет. Қадірлі ағайын, Қытайда мынандай сөз бар, қытайлықтарда өзгерістер заманында өмір сүруден Құдай сақтасын дейді. Ал мен басқаша айтар едім. Біздің буынның журналистеріне өзгерістер заманында туып, бұл басымызға біткен, басымызға қонған бір бақ дер едім. Өйткені дәл сол кезеңде 1998 жылы қазақ мемлекетінің Астанасын дүниеге паш ету мәртебесі бізге бұйырған, маған бұйырған еді. Менің әріптестерім дәл сол кезде Астанада ашылып жатырған көптеген ғимараттардың ашылу салтанатында болды, куәсі болды, басығасында болды. Сондықтан өзгерістер заманында өмір сүру, бұл үлкен мүмкіндіктер заманында өмір сүрумен бірдей. Сондықтан бұны тек қана бақ деп қабылдауға болады. Ал экспоны айтар болсақ, қадірлі көрермендер, осында келген
қала қонақтары мен Астананың тұрғындарының көбісі экспоға бардық дейді. Өз басым эксподан алған әсерім, көретін дүние өте көп. Ең бастысы, аяқ киіміңіз жайлы болсын. 5-6 сағатта бәрін көріп шығу мүмкін емес. Олай болса, бүгінгі мерекелік репортажымды мен де аяқтаймын. Астана күні құтты болсын, Астанамыз жайнап көркейе берсін. Мы в эфире, да?